28 жастағы Әділхан Қалиев біздің өңірге Ақтөбе қаласынан келген. Қазір облыстық көпбейінді ауруханада анестезиолог, реаниматолог болып еңбек етіп жүр. Мекемеде кадр тапшылығы білінгендіктен бас директор азаматты осы жаққа шақырған. Дәрігерде көп ойланбай өмірлік серігі әрі әріптесімен солтүстікте қызмет етуді шешіпті. Ақтөбелік ерлі зайыпты әзірге пәтер жалдап тұрады. Оплачивается часть суммы за аренду квартиры. Аурухана әкімшілігі пәтер ақысының бір бөлігін төлейді. Осында дәрігер үйі бар екенін естідік. Қазір бұл мәселе қарастырылып жатқанын айтты. Қажетті құжаттар дайын. Рұқсат берілсе үйді қарап, сонда көшеміз. Облыс және аурухана тарапынан көтерме ақы да берілді. Барлығы көңілімізден шығуда. Енді тек тұрғындардың денсаулығын қалпына келтіру үшін еңбек етеміз. Тиісті қолдау петропавлдық Олжас Мұратқа да көрсетілген. Дәрігердің еңбек өтілі 4 жыл. Биыл Қарағанды медицина университетінде резидентураны аяқтағаннан кейін облыстық көпбейінді ауруханаға жұмысқа тұрыпты. Ақ халатты күніне 40-қа жуық пациентті қабылдайды. Диагностикалық ем тағайындап, қажет болғанда ота да жасайды. Мен дәрігер отариноларинголог болып жұмыс істеймін. Біз барлық қалалық және де облыстық аудандық науқастарға жалпы жоспарлы және де жедел түрде көмектесеміз. Бізге өте жиі мұрынның және де мұрынның қойнауларының қабынуы кезіндегі және де тамақтың ірінді қабынуы және де құлақтың аттиттері көп келеді науқастар. Әкім грантында оқыдым 3 жыл бойы. Содан кейін бізді жұмысқа алды. Жалпы биыл облыстық аурухана 29 маманмен толыққан. Оның 17-сі еліміздің түрлі жоғары оқу орнын аяқтап келген жастар. Все прибывшие молодые специалисты получили подъемные. Келген дәрігерлердің түгеліне дерлік аурухана атынан көтерме ақы берілді. Бұл мақсатқа 40 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Бұдан бөлек облыстық әкімдікке де өтініш тасталды. Әр маманға 1,5 миллион теңге төленетін болады. Алайда кадр тапшылығы мәселесі әлі де өзекті. Емдеу мекемесіне кардиолог, анестезиолог, гастроэнтеролог сынды мамандар қажет. Алтынай Қазиқан, Қазбек Арықбаев, МТРК.